Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақстан тарихынан сабағымызды жалғастырамыз. Біздің бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы – Қазақстандағы этногенез және этникалық процестер. Сабақтың мақсаты. Бүгінгі сабағымыздың барысында Қазақстан аумағындағы этногенездің кезеңдерін білеміз және этникалық процестердің сабақтастығын анықтаймыз. Балалар, алдымен өткен сабақтағы термин сөздерді есімізге түсірейік. Ол үшін назарларыңызға тапсырма ұсынылып отыр. Берілген термин сөздерді олардың анықтамасымен сәйкестендіріңіз. Жарайсыздар, балалар, ал енді дұрыс жауапқа назар аударайық. Сіздердің барлықтарыңыз дұрыс жауап берді деген ойдамын. Этнос – сыртқы кескін кейпі ғана емес, жалпыға ортақ тұрақтанған мәдениеті, мінез құлқы бар, сондай-ақ өздерінің біртұтастығын әрі өзгелерден ерекшелігін сезінетін сана-сезімі қалыптасқан адамдардың тарихи тұрақты біртұтастығы екендігін сіздер білесіздер. Этностың шығуы және қалыптасуы, немесе этногенез – ұзақ үдеріс. Орталық Азияда этникалық сана-сезім ұзақ уақыт бойы шаруашылық қызметке сәйкес қалыптасып, отырықшы және көшпелі халық болып бөлінді. Қазақтардың этногенезі көшпелі өркениеттің пайда болуымен байланысты. Көшпелі малшылық көшпелілер мәдениетін қалыптастырды және қазақтар этногенезінің басталуына негіз болды. Қазақстан аумағындағы этникалық процесс тарихы мынадай тарихи кезеңдерден тұрады. Қола дәуіріндегі этникалық процестер біздің заманымызға дейінгі 2-1 мыңжылдықтар аралығын қамтиды. Қола дәуірінде Қазақстанның далалық аймақтарындағы жергілікті тайпалар көшпелі мал шаруашылығына ауысады. Бұл ортақ мәдениеттің негіздерін қалыптастыра бастайды. Келесі кезең Сақ Үйсін дәуіріндегі этникалық процестер. Біздің заманымызға дейінгі 7-ші, біздің заманымыздың 5-ші ғасырлар аралығын қамтиды. Сақ Үйсін дәуірінде Қазақстан жеріндегі тайпалар саяси одаққа біріктіріліп, олардың бір-бірімен жақындасуы, өзара араласуы тез жүреді. Ортақ шаруашылық түрі, ортақ мәдениетті қалыптастыра бастайды. 6-12 ғасырлар аралығын қамтитын түрік дәуіріндегі этникалық процесс тайпалардың жақындатуын тездетті. Ортақ дін, ортақ наным-сенімдер, ортақ жазу мен тіл, ортақ мемлекеттік құрылым – осылардың бәрі 6-12 ғасырлардағы этникалық процестердің көрінісі. Қазіргі күнге дейін 6 ғасырда түрік қағанатының құрамында болған тайпалар өздерін түрік тілдес халықтарға жатқызады. Келесі кезең – Моңғол дәуіріндегі этникалық процестер. 13-15 ғасырлар аралығын қамтиды. 13 ғасырдың басында моңғолдардың жаулап алуы Қазақстан аумағында халықтың қалыптасуын тежеді. 13 ғасырда құрылған ұлыстар бұрыннан қалыптасқан этникалық бірлестіктер негізінде құрылады. Және соңғы кезең 14-15 ғасырлардағы этникалық процестер. 14-15 ғасырлардағы алғашқы жартысында Қазақстан аумағындағы тайпаларының этникалық құрамы тұрақтанады, айырмашылықтар жоғалып, тайпалық бірлестіктер бір тұтас этникалық сипатқа ие бола бастайды. Қазақ хандығының құрылуы Қазақстан аумағындағы тілі, дәстүрі, діні, шаруашылығы мен мәдениеті ортақ тайпалардың бір тұтас саяси кеңістікке енгізді. Бұл этникалық белгілердің барлығы бірігіп, этникалық сананы туғызды. Ерте темір дәуірінде Қазақстан жерін Сақ, Ғұн, Сармат, тағы да басқа тайпалар мекендеген. Андрондық қауымдастық пен оған туыстас мәдениеттердің мұрагерлері скифтер мен сақтар болып табылады. Сақтардың бас сүйегі шағын, ми қауашағы кішірек, беті жалпақтау, көзі ұялы, қабақ сүйегі шығыңқы, мұрны дөңестеу болған. Жалпы сақтардың бет пішінде андрондық тұрпат белгілері бар екендігі байқалады. Қазақстан жерін мекендеген барлық сақтар скифтік үштікпен, өнердегі аңдық стильмен, қару-жарағы және киімдерінің ұқсастығымен, барлығына түсінікті диалектілерде сөйлеуімен біріккеніне қарамастан, олар орасан аумаққа таралып, шағын топтармен көшіп-қонып жүрді. Сондықтан оларда бірыңғай этникалық аумақ қалыптасқан жоқ. Және бірыңғай сақ этносы құрылмады.
Қазақстан жерін қола дәуірінде Андронов тарихи-мәдени бірлестігіне жататын тайпалар мекендеді. Андрондықтардың сүйектері солтүстік, орталық және шығыс Қазақстан жерлерінен көп табылып зерттелді. Олардың антропологиялық түр сипатын андрондық тұрпат деп атайды. Олардың бас сүйегі үлкен, бетінің тұрқы дөңгеленкірек келген мұрны дөңестеу болып келеді. Андрон мәдени қауымдастығының уақытын үнді-ирандықтармен байланыстырады. Андрондықтардың үнді-ирандық екендігі туралы болжам жазбаша және лингвистикалық мәліметтермен расталады. Андрондықтардың түркі тілдестерге жататыны туралы теория түркілер барлық далалық мәдениетті жасаушылар болды деген ұйғарым жасайды. Монғолоидтық белгі солтүстік, шығыс Қазақстан сақтарында, орталық Қазақстанды жайлаған сақтарға қарағанда басым болған. Сонымен қатар Қазақстанның оңтүстік өңірлері сақтарында да монғолоидтық сипаттар біршама мол. Ал Арал маңын мекендеген сақтарда бұл көрсеткіштер аздау. Біздің заманымызға дейінгі 5-3 ғасырларда батыс Қазақстанда өмір сүрген савроматтардың кейбір бас сүйектері Жетісу сақтарынікіне ұқсас. Оларда да монғолоидтық сипат бар. Сақтардың бет пішінінде монғолоидтық нышандар пайда болғанымен, еуропеоидтық нәсілдің белгілері әлі де басым. Өткен ғасырдың 40-50 жылдарында Қазақстан мен Орталық Азияға монғолоидтық нәсіл тек ғұндардың осы өңірлерге енуімен байланыстырылған болса, ал 20 ғасырдың 60 жылдарынан бастап Дебецтің, Трофимованың, Смағұловтардың деректері бұл өңірдің монғолдануы ғұндар заманынан бұрын басталғанын көрсетеді. Қазақтар этногенезінің түркілік кезеңінің басталуы ғұндармен байланысты. Ғұндардың араласуы нәтижесінде жергілікті сақ, үйсін этностық топтардың антропологиясында монғолоидтық нәсіл белгілері күшейе түсті. Жалпы ғұндар Қазақстанның ежелгі тайпаларының антропологиялық тұрпатына ғана емес, сонымен қатар тілінің түркіленуіне де қатты әсер етті. Қазақтар этногенезінің ерте кезеңдерінде этникалық үдерістер үнді-еуропа тілдестер ортасында өтті. Қазақтар этногенезінің басталуы сан ғасырлар қойнауында жатыр. Балалар, бүгінгі сабақта алған білімімізді пысықтау мақсатында сұраққа жауап беріп көрейік. Ежелгі дәуірдегі Қазақстан аумағындағы этногенездің негізгі кезеңдерін атап беріңіз. Жарайсыздар балалар, барлықтарыңның бұл сұраққа дұрыс жауап бергендеріңе қуаныштымын. Ежелгі дәуірдегі Қазақстан аумағындағы этногенездің негізгі кезеңдеріне қола дәуірі және сақ үйсін дәуіріндегі этникалық процестерді жатқызамыз. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Картадан монғолоидтық белгілер басым болған сақтар мекендеген аймақтарды көрсетіңіз. Тапсырманың дескрипторлары монғолоидтық белгілер басым болған сақтар мекендеген бір аймақты көрсетеді. Монғолоидтық белгілер басым болған сақтар мекендеген екі аймақты көрсетеді. Монғолоидтық белгілер басым болған сақтар мекендеген үш аймақты көрсетеді. Балалар, бұл тапсырма сіздер үшін оңай болды деген сенімдемін. Монғолоидтық белгі солтүстік, шығыс және оңтүстік Қазақстан сақтарында басым болған. Ал енді балалар, оқу тапсырмасына назар аударыңыздар. Қазақстан аумағындағы этногенездің кезеңдері мен ерекшеліктерін айқындайтын кесте толтырыңыздар. Дескрипторға назар аудара отырып, тапсырманы дұрыс орындайды деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.